Бүгінгі дәріс тақырыбы рынок, оның түрлері, құрылымы, модельдері, үлгілері. Рынок, виды, структуры, модели дейді. Онда қарастыратын сұрақтар: сущности функции рынка, яғни рынктың мәні мен функциялары. Екінші, структура рынка, инфраструктура рынка, яғни рынктың құрылымы, инфраструктурасы, немесе инфраструктуралық құрылымы. Үшінші, модели рыночной экономики дейді. Рынок экономиканың үлгілері, немесе модельдері. Рынок – это система организационно-экономических отношений между людьми по поводу купли-продажи товаров и услуг. Түсінікті ғой деп ойлаймын. Рынок, яғни, адамдар арасындағы сатып алу, сату, белгілі бір товарлар мен қызметтерді қатынастар жүретін жүйе, ұйымдастыру құқықтық жүйесі, ұйымдастыру экономикалық жүйесі. Яғни, бұл жүйеде адамдар бір-бірімен сауда-саттық товарлар мен қызметтер арқылы жүргізеді. Солай ғой. Функциялар қандай рынктың? Бірінші, через рынок осуществляется регулирование общественного производства, то есть решаются проблемой, что производить, как производить, для кого производить. Естеріңізде ме, мен сіздерге өткен сұрақтарда айтқаным, әрбір экономикалық жүйеде осы үш сұрақ өте маңызды. Не өндіру керек, оны қалай өндіру керек, және кім үшін өндіру керек деген сұрақ әрбір экономикалық жүйеде өзінше шешіледі. Міне, рынокта осы қоғамдық өндірістің реттеу мәселелері жүзеге асырылады деген сөз. Рынок арқылы. Екіншіден, через рынок устанавливается связь производителей и потребителей. Яғни, рынок бұл өндірушілер менен тұтынушылар арасындағы байланс көрсетеді екен. Солай ғой. Үшіншіден, через рынок происходит учет затрат на производство продукции. Рынок арқылы өндірілген өнімдердің шығындары менен есеп жүргізіледі. Төртінші, важнейшая функция рынка является установление цены. Яғни, рынок арқылы рынктың баға белгілеу функциясы. Бесінші, рынок дифференцирует производителей. Яғни, рынок өндірушілерді әр тараптандырады. Яғни, әр түрлі өндірушілер өзінің өнімдерін мен қызметтерін осы рынок арқылы жүзеге асырады деген сөз. Рынктың құрылымы және инфраструктурасы. Рынктың негізгі элементтері, яғни рынок бұл өзінің функцияларының қызметін белгілі бір негізгі механизмдер арқылы жүзеге асырады. Оны негізгі элементтер деп атаймыз. Бірінші, спрос, яғни сұраныс. Екінші, предложение, яғни ұсыныс. Үшінші элементі конкуренция, бәсекелестік. Төртінші функциясы бұл баға, яғни нарықтық баға, немесе рынктық баға. Осындай төрт элементі бар негізі. Енді рынктың әртүрлі критерийлері бойынша, немесе әртүрлі белгілері бойынша, мында классификациясы көріп отырсыздар. Сіздерге көріне ме? Жоқ. Мен мынаны үлкейте алмайды екенмін, бірақ енді көздеріңізге жетер шығар деп ойлаймын. Яғни рынктың әртүрлі классификациясы, жіктелімі. Объектілер бойынша мінекей көріп отырсыздар. Субъектілер бойынша. Объектілер бойынша жаңағы тауарлар мен қызметтер, жұмыс күші, қаржы, тұрғын үй тағысын тағылар. Субъектілер бойынша сатып алушы, сатушы, мемлекеттік тапсырыс, посредниктер, яғни посредниктердің қазақшасы қалай еді? Делдалдар. Дұрыс па? Делдалдар. Географиялық орналасу жағдайына байланысты көріп отырсыз. Жергілікті рынок, аймақтық рынок, сыртқы әлемдік рыноктар деп бөлінеді. Сонымен қатар, тауарлар мен қызметтердің
толық тұрлына байланысты түрлері мінекей. Артық сылықты рынок, тебе-теңдік рынок, тапшылықты рынок деп атайды мінекей. По степени зрелости, яғни бөлінеді екен, деформированный, формирующий, развитый, яғни жетілу деңгейіне байланысты бөлінеді екен. По характеру продаж, яғни сатылым сипатына байланысты, оптовый, розничный, бұны сендер жақсы білесіңдер, да? Оптовый дегеніміз көтерме сауда, а розничный дегеніміз қандай еді? Бір-бірден. А? Оптовый, розничный. Оптовый көтерме, оптовый розничный. Деген... Көтерме. Яғни бір-бір штуктан ба? Иә, yeah, розничный. Жалғызында оптовый көтерме, да? По соответствии, по соответствию закону, да? Яғни заңдылыққа қарай, заңдылыққа сәйкес легальный, яғни ресми, ресми емес. Немесе қара рынок деп атайды, черный рынок. Черный рынок дегеннің бағанасын түсінші шығарсында, да? Жасырын жүретін рынктар. И соңғысы патраслям дейді. Яғни салалық бойынша. Автомобильдер рынығы, компьютерлер рынығы, мұнай рынығы тағысын тағыла. Міне осындай классификациялар бойынша, жіктелімдер бойынша рынықтың әртүрлі белгілері, түрлері бар екен. Инфраструктура рынка. Это совокупность учреждений государственных и коммерческих фирм, обеспечивающих успешное функционирование рыночных отношений. Яғни рынықтың белгілі бір жағдайда қызмет жасауына, және тиімді қызмет жасауына жағдай жасайтын құрылымдар, инфраструктура дегеніміз. Олар кімдер? Мекемелер, мемлекеттік, коммерциялық фирмалар, осылардың барлығы рынктың жасауына, жұмыс жасауына ықпал жасайды. Яғни рынок жалғыз өзі болмайды деген сөз. Мысалы, банксыз рынок бола ма? Болмайды. Мекемелерсіз рынок бола ма? Болмайды. Осыны айтып отырмыз. Основной элемент рыночной инфраструктуры бұлар сауда, биржалар және банктер. Енді инфраструктура рынка – это совокупность организаций, фирм, учреждений, обеспечивающих успешное функционирование рыночных отношений. Енді оның құрамдары қандай? Состав рыночной инфраструктуры. Мек көріп отырсыздар. Это рыночная инфраструктура. Это государственные учреждения, яғни мемлекеттік мекемелер. Оларға жататындары орталық банк, казначейство, салық мекемелері, таможня, кеден, биржалар, статистикалық мекемелер, және сауда палаталары. Міне бұлар государственные учреждения кіреді. Профсоюзы, кәсіподақтар мекемелері. Сонымен қатар учреждения коммерческого сектора дейді. Бұлар коммерциялық банктер, сақтандыру компаниялары, товар биржалары, қор биржалары, агентство по подбору кадров, кадрларды даярлау агенттіктері, аудиторлық компаниялар, информационные сети, коммуникации, ақпараттық және коммуникациялық желілер, консалтингтік фирмалар және кәсіпкерлер ассоциациялар. Бұлар осының барлығы рынктік инфраструктура. Яғни рынок немесе нарық осы мекемелердің көмегімен, ықпалымен жұмыс жасайды деген сөз. Рынок жалғыз болмайды деген. Енді субъекті рынка. Рынок субъектлері. Немесе нарықтың субъектлері. Кімдер бұлар? Бұны біз білеміз. Өткен сабақтарымыз айтылған. Домашний хозяйство, яғни үй шаруашылықтары. Бизнес және үкімет. Правительство. Бизнес деген бұлар фирма. Сонда рынок субъектісін біз үш түрге бөледі екенбіз. Үй шаруашылығы, фирма және мемлекет. Осылардың арасында рынок өзінің ықпалын жүргізеді және
қызметін жүзеге асырады екен. Енді рыноктың артықшылықтары мен кемшіліктері. Әрине, нарықтың да өзінің артықшылықтары бар, өзінің кемшіліктері бар. Біз соларға мүлікі кесте түрінде көріп отырсыздар. Достоинство рынка, яғни. Артықшылықтары. Обеспечивает свободу выбора деятельности и ответственность за результаты. Яғни, біріншіден таңдау еркіндігі рыноктың ең бірінші артықшылығы. Екінші, эффективно распределять ресурсы на основе рационального ведения хозяйства. Яғни, шаруашылықты ұтымды жүргізу негізінде ресурстарды тиімді істейді, бөледі. Гарантирует гибкость и приспособляемость к изменению условий хозяйствования. Мынау өте маңызды артықшылығы нарықтың, рыноктың. Яғни, рынок өте икемді. Өте икемді. Ол кез келген, мысалы, әлемдік өзгерістер болсын, басқа да өзгерістер болсын, оған тез бейімделеді. Мысалы, кез келген фирманы алыңыз, оның өндіріп отқан өнімі немесе көрсетіп отқан қызметі сұранысқа ие болмай қалса, ол сұранысқа ие басқа бір бұйымдарға тез не істейді? Бейімделіп көшеді. Мінекей рыноктың ең бірінші артықшылықты, ең маңызды артықшылықтарының бірі. Обладает высокой чувствительностью к новым технологиям и товарам, позволяющим реализовать достижения энтеприз. Не жаңағының жалғасы. Яғни, ғылыми техникалық жетістіктердің негізінде, жаңа технологиялардың негізінде пайда болған жаңа өнімдерге тез бейімделіп, соған тез өндіруге тырысады. Мысалы, қолдарыңыздағы байланыс телефондарыңыздың, мобильдік телефондарыңыздың қазір қаншама түрлері бар. Бұл мүлікі ғылым мен технологияның дамуына байланысты олардың жаңа түрлері шығып атыр. Міне соны өндірушілер, фирмалар тез бейімделіп, өндіріп бізге жеткізіп отыр. Тіпті жыл сайын, жылдың ішінде бір-екі жаңа телефондардың маркалары шығады мысалы, да? Автомобильдерді солай емес. Действует на основе принципа саморегулирования. Яғни өзін-өзі реттеу. Сәрекетіне, механизміне ие рынок. Рынок өзін-өзі реттейді деген сөз. Бұл баяғы рынокты экономиканың негізін салушы Адам Смиттің көзқарасы немесе пікірінің негізінде қалыптасқан артықшылық рыноктың. Создает систему побудительных мотивов и материальных стимулов в хозяйственной деятельности. Яғни, шаруашылық субъектілерін міндетті түрде әр жағдайда, әр уақытта не істеп отырады? Ынталандыру жүйесін беріп отырады. Енді қандай кемшіліктер рыноктың? Недостатки рынка. Представляет собой нестабильную систему, подверженную спадам и подъемам. Яғни тұрақсыздық. Мынау дағдарысқа немесе басқа да даму жағдайларына қатысты экономиканың тұрақсыздық рынка пайда болады. Не гарантирует людям право на труд и доход, порождает экономические и социальные неравенства. Яғни рынктың ең осал, немесе ең теріс қалыптастыратын, теріс жағдай қалыптастыратын осал құсы осы. Яғни қоғамда әлеуметтік теңсіздіктер орнауы мүмкін. Ол қазір біздің қоғамда жүріп жатыр. Бай мен кедей. Дұрыс па? Біреулер байлар байып жатыр, кедейлер оның үстіне қайыршыланып жатыр. Бұл түбінде жақсы емес әлеуметтік шиеленіске алып келуі мүмкін. Не обеспечивает защиты окружающей среды. Бұл да мінекей нарықтың олқылығы, кемшілігі. Яғни қоршаған ортаға қамтамасыз ету жұмыстарын жүргізе алмайды. Қоршаған ортаны қорғай алмайды. Өзінің мүддесін ойлау барысында ол қоршаған ортаны ойламайды. Мысалы, Ақтөбе қаласында неше жылдан бері жаман иіс шығып жатыр. Сол иісті қарап отырсаңыздар, мысалы, спирт шығарып жатқан заводтар бар. Міне солардың көп жағдайда әрекеттері. Немесе мына экологиялық
мәселеге қатысты. Олар өздерінің өнімдерін немесе қызметтерін көрсету барысында қоршаған ортаны ойламауы мүмкін. Тек қана өзінің пайдасын ойлауы мүмкін. Не охватывает фундаментальных исследований науки. Іргелі ғылыми зерттеулер жүргізілуді қамтамасыз ете алмайды. Мысалы, олардың бәрін қамти алмайды. Ориентируется только на денежный доход, не способствует решению социальных задач. Міне, тек қана өз пайдасын ойлауды міндет тұтады, сондықтан олар әлеуметтік мәселелерді шешуге көп араласа бермейді. Міне, нарықтың, немесе рыноктың артықшылығы мен кемшіліктері осындай. Енді қандай рынок экономик модельдер бар? Көріп отырсыздар, американдық модель, Қытай моделі, американдық модельдердің ерекшеліктері преобладание частного предпринимательства, яғни жеке кәсіпкерлік басым, правительство и госсектор обслуживает экономику, а не руководят ее, яғни үкімет пен мемлекеттік сектор экономиканы яғни қамтамасыз етеді, реттейді, басқармайды. Развивается механизм конкуренции, рыночных ценообразования, бәсекелестік жоғары. Большая разница в доходах населения. Көріп отырсыздар, тұрғындардың табысы өте жоғары, табыс айырмашылығы өте жоғары. Китайский модель. Сосуществование в экономике двух противоположных секторов, рыночного и административного. Яғни, Қытайда қазір екі экономикалық жүйе, бірмен бірі жаңағы, қалай деп айтсақ екен, қатар істеп келе жатыр деп болады. Олар біртіндеп әкімшілік жүйеден рыноктік жүйеге біртіндеп көшіп жатыр деп болады. Ал біз 91 жылы әкімшілік жүйеден бірден рыноктік экономикаға көштік. Оны сіздер білесіздер деп ойлаймын. Бәрін тасталқан қылдық, жаңадан бастап рыноктік экономикаға бастадық. Ал Қытай бұлар біртіндеп көшіп келе жатыр. Наличие свободных экономических зон, яғни экономикалық аймақтардың көптігі. Бұл аймақтарға сол экономикалық дамудың тиімді жолдарын жасайды балалар. Значительная роль домашнего хозяйства, яғни үй шаруашылығын да айналысатындар өте жоғары көп. Мысалы, кустарничество дейді ғой. Қытайдың бізге келіп отырған ширпотребтері. Осылардың көбісін осы үй шаруашылықтары жасап жатқандар, кәсіпкерлердің. Небольшое различие в доходах населения. Яғни, тұрғындардың Америкадағы да емес, бұларда тұрғындардың табыс айырмашылығы білінбейді бір-біріне. Важная роль в развитии экономики принадлежит китайцам, живущим за рубежом. Бұны осы Қазақстандағы жұмыс жасап отырған Қытай компанияларында байқауға болады. Яғни, Қытай экономикасына қызмет жасап отырған шетелдердегі олардың секторларының маңызы өте зор деген сөз. Жапон моделі. Мощная поддержка государственного предпринимательского сектора, яғни мемлекет кәсіпкерлік секторды мықты қолдайды. Пятилетний планирование в отдельных сферах народного хозяйства, 5 жылдық жоспар шаруашылық жүйелерінде. Бұл бізде әкімшілік жүйеде болған кезінде. Социальная ориентация фирм, яғни жеке кәсіпкерлердің әлеуметтік бағдары өте жоғары, яғни олар әлеуметтік шараларды, әлеуметтік мәселелерді көбірек шешіп араласады деген сөз. Манағы нарықтың жетіспеушілігі бұларда мінекей көріп отырсыздар жоқ мұндайда. Незначительная дифференциация в доходах дейді. Мұнда да табыстың әртүрлі дифференциациясы білінбейді. Швед моделі. Развитый госсектор, мұнда мемлекеттік сектор дамыған. Партнерство работников и предпринимателей, яғни предпринимательдер менен мемлекеттік сектордың бірігіп жұмыс жасауы. Біз бұған осы енді келе жатырмыз. Бізде қазір осы айтылып жатыр. Жаңағы әріптестік мемлекетпенен кәсіпкерліктің әріптестігі бізде енді қолға алынып жатыр. Влияние госбюджета на формирование доходов населения, яғни тұрғындардың табысын арттыруда мемлекеттік бюджет өте ықпал жасайды. Снижение роли ценообразования за счет вмешательства государства, яғни мемлекет бағаны төмендету шараларына араласып отырады деген сөз. Бағаны өзі реттейді. Мінекей бүгінгі тақырымыздың мағынасы мәтіні осындай. Біздің негізгі тақырымыз бүгін
рынок пен бәсекелестік, бәсекелестік қазір екінші сабағымыздың жарысында қозғайтын боламыз. Сұрақтарыңыз бар ма? Түсінікті ме? Естімей отырмын. Түсінікті.